Жүректегі мұз. Севилай мен Нұх біз істемедік, өзі құлады, деп артқы есіктен ешкімнің көзіне түспей шығып қашып кетеді. Сол кезде полиция келеді. Севилай мен Нұх таксиге отырып кетіп қалады. Ал Тахсин болса Сумруға келеді. Сумру Тахсинге: неге келдің, сен маған сенбедің? Нұх та әкесіне айтқанына сенді. Жарайды, оның әкесі саған не жоқ, дейді. Ал осы жерде барлығы жиналып отқан кезде Халил мырза Жананға хабарласады. Жанан Биньямин естіп қоймасын деп сыртқа қарай шығып сөйлеседі. Жанан: таныдыңыз ба мені Халил беймін, дейді. Жанан: сіз менің номерімді қайдан алдыңыз, дейді. Сол кезде Джихан үйіне келіп Асадты полициямен әкеледі. Полиция оған электронды білезік тағып, оның шарттары туралы түсіндіріп, үй қамақта болатынын жайлы айтады. Асад өз бөлмесіне кіріп Эсмадан кешірім сұрап жатады. Мен сені сүйемін, мені кешірші, дейді. Эсма айтады: мен сені жақсы көрдім ғой, сен неге олай жасадың? Мен сені кешірмеймін, енді екеуміз ажырасамыз, дейді. Нұх пен Севилай қонақ үйге келеді. Екеуі енді не істейміз деп ойланады. Сол кезде Нұх өзінің бұрынғы танысы Орхан деген досына хабарласып көмек сұрайды. Сен Стамбулдасың ба, қайдасың, көмегің керек, деп айтады. Ертең кездесіп сөйлесейік, дейді. Солай Нұх сөйлесіп болғаннан кейін Севилай қорқып қалған. енді не істейміз, бізді ұстап алсашы, түрмеге отырамыз деп қорқады. Ал Нұх болса Севилайды сабырға шақырады. Ал Тахсин болса әлі Сумруды күтіп жүр. Сумру оған: бұл жерде не істеп жүрсің, кетші, деп айтады. Бірақ Тахсин: кетпеймін, мен сені алып кетуге келдім, дейді. Севилай мен Нұх үйде іштері пысқан соң телевизорды қосады. Сол кезде жаңалықтардан Севилайды іздеп жатқан туралы жаңалықты естиді. Адам өлтірді деп. Ол жерден де қашып кетеді. Халил тағы да Жананға хабарласады. екеуміз кездессек қалай болады, мен сізді қонағым етейін, деп шақырады. Халил мен Хикмет сөйлесіп отқан кезде Халил: мен Жананмен сөйлесіп жүрмін, деп айтады. Хикмет болса ашуланып: сенің Жананда нең бар, араларыңда бірдеңе бар ма, деп ашуланып кетеді. Сол кезде Халил: сен Жананы қызғанып тұрсың ба, дейді. Сумру Тахсинге хабарласып: сенмен кездесейін деп едім, дейді. Тахсин дәмханада күтіп отқанын айтады. Сол кезде Сумру өзінің группаласы Налян деген әйелге көмегіміз керек екенін айтады. Тахсин сразу сол Налян деген адамның қарыз ақшасын алып Сүлеймен деген адамға барады. Столдың үстіне ақшаны шашып: саған ақшаны әкелдім, маған документті бер, дейді. Бірақ Сүлеймен пистолетін алуға тырысқан кезде Тахсин екінші артында тұрған жігітті сыртқа шығарып жіберіп: егер бермесең, мен сені өлтіріп, ақшаны да документті де алып кетемін, дейді. Сүлеймен солай қорыққанынан документті шығарып береді. Егер тағы да сол мектепке барып сен мінезіңді көрсетіп қорқытсаң, енді өлтіріп кетемін точно, деп айтады. Солай Тахсин кетіп қалады.